Әулие Машайық деген кімдер? Исламның қазақ жеріне кең қанат жаюына, дұрыс исламның жеткізілуіне олардың ықпалы болған ба? Исламның өзі белгілі бір адамдар қабылдағаннан кейін, оның жаңағыдай рухани дәрежелеріне жету үшін өте үлкен қажыр қайрат, рухани тазалық керек. Кез келген мұсылман дініне кірген адам әулие Машайық дәрежесіне жетпейді. Ол сол рухани тазалықтан кейін ғана сондай үлкен мәртебелерге ие болуы мүмкін. Бұның ішінде тек қана адамның тазалығы емес, сол қоғамның тазалығы, сол әулие машайықтарды тәрбиелеп отырған ортаның тазалығы, бұл яғни қарапайым бір қоғамнан немесе бір азғындаған топтан ондай бір әулиелік деңгейге шығатын адамдарды берілуі мүмкін, бірақ бұның көбісі жаңағы рухани тазалықтың нәтижесінде пайда болатын дүние. Демек, әулие машайық деңгейінде адамдар шыға бастаған қоғам, бұл рухани тұрғыдан жетілген қоғам, рухани тұрғыдан тазарған қоғам, рухани тұрғыдан кемелденген қоғам деп айтуға болады. Біздің қазақ қоғамында, осы қазақ топырағында өмір сүрген халықтың ішінде, Аллаға шүкір, әулие машайықтарымыз өте көп өмір сүрген. Бұлардың ерекшелігі сол, ол тек қана исламды жүрегімен қабылдап, рухани өзінің ғана мәртебесін асырып қоймайды. Бұл адамдар өзінің өмірімен, іс-әрекеттерімен, рухани тазалығымен, қазақша айтқанда мынау шапағатшылығымен қаншама өзінің ортасын тазартуға, дамытуға, тәрбиелеуге көмектеседі және соған үлгі болады. Адамдар соларға еліктейді, солардан рухани көмек күтеді, жаңағыдай жолын тазарту үшін немесе жаңағыдай дұрыс жолға келу үшін олардан. Енді қазір көп адамдар бұл рухани машайық адам дегенді жаңағыдай табынушылық, медет күтушілік, сенушілік деген сияқты мәселеде түсіріліп түсіндіріп жүр. Ашын мәсінде ол табынушылық, жаңағыдай құлшылық етушілік деген мәселе емес, ол жерде медет күту деген олардан рухани бір көмек, рухани бір жол, жаңағы рухани бір бағыт-бағдар күту деген, солардың жаңағыдай соларға ұқсауға тырысу, соларды құрметтеу, жалпы бұл құрметтеудің өзі соның ұстанған ұстанымдарына, дініне деген құрметтен туындаған дүние. Сондықтан Құдайға шүкір бізде әулие машайықтар болды. Бұлардың ерекшелігі тек қана ауызбен түсіндіріп қана қоймайды, тек қана исламды ауызбен жеткізіп қоймайды. Бұлар өздерінің халық әрекетімен, өздерінің өмір сүру формасымен, стилімен, барлық жағынан исламға өнеге болған, тазалыққа үлгі болған, былайша айтқан кезде жаңағы адамдардың санасынан жоғары орын алған, сол құрметке ие болған адамдар. Бір құрметке ие болайын деп талпыныс жасаған емес, бұны өзінің қоршаған ортасы, өз жаңағы адамдар айналасындағы оларды сондай деңгейге көтереді. Не үшін? Олардың тазалығына сенген үшін, олардың Алланың алдында пәктігіне көздері жеткен үшін және олардың істеп жатқан миссияларының істерінің ақиқат екендігін білген үшін оларды сондай деңгейге жеткізген. Жалпы адамда екі түрлі хал бар. Бұл жаңағы лисаны қал дейді, бұл сөйлейтін тіл. Көп жағдайларда діндарлар, мұсылман адамдар, көп ғалымдар тілмен көп мәселені түсіндіруі мүмкін. Бірақ адамға кейде ол тіл емес, сол жаңағы рухани хал де өте жоғары әсер етуі мүмкін. Біздің Орталық Азиядағы ғалымдардың, ғұламалардың, әулие машайықтардың ұстанған тәсілі осы екінші форма, яғни екінші тәсіл. Көбіне айта беруден гөрі олардың жеке өмірлері, жеке ұстанымдары, жеке бағыт-бағдарлары басқаларға үлгі боларлық жағдай. Олар содан ғибрат алады, олар содан сабақ алады, олар соған талпынады, олар сол адамдардың жаңа іс-әрекеттерін қайталауға тырысады, еліктеуге тырысады. Мінекей осының арқасында Орталық Азия, соның ішінде Қазақстан жерінде жүздеген, мыңдаған, әрине бұл әулие машайықтардың барлығын адамдардың білуі шарт емес, өйткені исламда мұғайбат хамса деген бар, бес құпия дүние. Осы бес құпия дүниенің біреуі адамдардың ішіндегі әулиелердің кім екендігін білмейді деген. Бірақ соған қарамастан бізде сол әулие деңгейіне жеткен адамдар, соны әулие деп санаған адамдарымыздың көп болуы біздің рухани деңгейімізді, кезіндегі тазалығымызды көрсетеді. Қазіргі жағдайда да осы әртүрлі қоғамға берілген тәрбие, қоғамға берілген тамақ, қоғамдағы істеген іс-әрекеттер адамның бүкіл өмірін әсер етеді. Егер осы тазарған жағдайда бізде де болашақта әулиелер, әмбиелер және қоғамда рухани лидер болатын адамдар, тұлғалар шығатында ешқандай күмән жоқ, өйткені бізде олардың үлгілері көп.